Сәлеметсіздер, құрметті студенттер. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы шат аралығының топографиялық анатомиясы және жедел хирургиясы. Бүгінгі жоспарымызда жамбас диафрагмасы, жамбас диафрагмасының терең және беткей бұлшықеттері, несеп жыныс диафрагмасы, несеп жыныс диафрагмасының беткей және терең бұлшықеттерін талқылайтын боламыз. Негізінен осы шат аралығы екі үшбұрыштан тұрады: алдыңғы және артқы үшбұрыш. Алдыңғы үшбұрыш региоорогенитальс деп аталады, артқы үшбұрыш региоанализ. Осы үшбұрыштарды осы бұлшықеттер жауып жатады. Негізінен осы жамбас түбінің бұлшықеті ол екі үлкен диафрагмаға бөлінеді: жамбас диафрагмасы және несеп жыныс диафрагмасы болып. Біз сіздермен жамбас диафрагмасына тоқтала кетеміз. Жамбас диафрагмасы ол өз кезеңінде беткей және де терең бұлшықеттерден тұрады. Беткей бұлшықеттер мускулус сфинктер ани экстернус, терең бұлшықеттер мускулус леватор ани және де мускулус коксигеус жатады. Осы сіздермен беткей бұлшықетке тоқтала кетсек, яғни мускулус сфинктер ани экстернус бұл сыртқы анальды сфинктер деп аталады. Бұл өз кезеңінде сыртқы анальды сфинктердің тереңдеген бөлігінен, сыртқы анальды сфинктердің беткей бөлігінен, сыртқы анальды сфинктердің терілік бөлігінен тұрады. Келесі осы жердегі байламға тоқтала кетейік. Бұл центрум ано коксигеум деп аталады. Бұл байлам симметриялық бұлшықеттерді бір-бірімен қосатын байлам болып табылады. Келесі ол шат аралығының денесі деп аталады. Яғни бұл центрум тендинеум периней деп аталады. Бұл сіңір, бұл екі диафрагманың бұлшықеттерін сол жерде бекітіп, орнынан қозғалып кетпеуіне өте үлкен септігін тигізетін, яғни шат аралығының денесі деген атауға ие болған. Келесі сіздермен тоқтала кететініміз ол терең бұлшықеттері. Бұл мускулус леватор ани, ол өз кезегінде үш бұлшықеттен тұрады: мускулус илия коксигеум, яғни мықын құймышақ бұлшықетті; мускулус пуба коксигеум, яғни қасаға құймышақ бұлшықетті; мускулус пуба ректалис, яғни қасаға тік ішек бұлшықетті. Осы тік ішек бұлшықетті артқы тесікті көтеретін бұлшықетті құрайды, яғни мускулус леватор ани. Келесі мускулус коксигеус, яғни бұл құймышақ бұлшықетті. Құймышақ бұлшықетті жұп бұлшықет болып табылады және де жамбас диафрагмасының артындағы терең бұлшықеттерді нығайтуға қатысады. Жамбас диафрагмасының бұлшықеттерінің қызметтері: құрсақ ішінің қысымын реттейді, құрсақтағы және жамбастағы ағзаларды орнында бекітіп тұрады, тік ішектің шат аралықтағы иілу бұрышын сақтап тұрады, тік ішек, несеп ағар қынаптың физиологиялық тонусын сақтауға қатысады. Несеп жыныс диафрагмасы екі топ бұлшықеттеріне бөлеміз: беткей және терең. Беткей бұлшықеттеріне мускулус трансверсус периней суперфициалис, мускулус исхиокавернозус, мускулус бульбаспонгиосус жатады. Келесі терең бұлшықеттеріне мускулус трансверсус периней профунда, мускулус сфинктер уретра жатады. Осы жеке-жеке тоқтала кетсек, мускулус трансверсус периней профунда жалпақ бұлшықет болып табылады, жұп бұлшықет, және де бұл қынап пен уретраның тонусын сақтауға көмектеседі. Келесі біз бұлшықет мускулус трансверсус периней суперфициалис, яғни шат аралығының беткей бұлшықеті болып табылады. Бұл топографиялық тұрғысынан екі диафрагманың шекарасы болып табылады. Келесі бұлшықет мускулус исхиокавернозус, яғни бұл шоңданай төмпегінен басталып үңгірлі денеге қарай бағытталады. Келесі мускулус вульваспонгиосус, яғни бұл буылтық кеуек бұлшықеті болып табылады. Бұл әйелдерде қынапты орай қоршап жатады. Келесі бұлшықет терең бұлшықет мускулус сфинктер уретра, бұл уретраны жауып жататын және де оның тонусын реттейтін бұлшықет болып табылады. Келесі осы тоқтала кететініміз шат аралық фасциялары. Шат аралық фасциялары өзі үш топқа бөлінеді: беткей, жамбас және несеп жыныс фасциялары болып. Беткей фасция ол өз негізінен осы жалпы терілік фасцияның жалғасы болып табылады және несеп жыныс диафрагмасының беткей бұлшықеттерін қоршап жатады. Келесі бұл жамбас фасциясы,
жамбас фасциясы ол өзі париетальды және де висцеральды жапырақшалардан тұрады. Және де бұл жапырақшалардың арасын борпылдақ дәнекер тінді кеңістіктер қоршап жатады. Бірінші кеңістігі ол қасақ арты кеңістігі, екінші кеңістік бұл тігішек арты кеңістігі. Келесі несеп жыныс фасциясы ол өз кезегінде жоғарғы және төменгі несеп жыныс фасцияларынан тұрады. Бұл несеп жыныс бұлшықеттерінің терең және де беткей бұлшықеттерін жауып тұрады. Осымен дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.